Қазақстан коронавируспен күреске дайын. Қазынадан қаражат бөлінді. Қажетті құралдар мен дәрі-дәрмекте толық. Індет ошағынан азаматтарымызды эвакуациялау жалғасуда. Еуропарламент Жусан және Русафа операцияларын жоғары бағалады. От пен оқтан аман қалған азаматтарын елге келген Қазақстан тәжірибесі бүгінде еуропалықтарды қызықтыруда. Балуан болар баланың бетін қақпа, белін түй. Қазақ күресі еліміздің мектеп бағдарламасына енгізілді. Еліміздің 8 азаматы Қытайдың Ухань қаласынан қауіпсіз жерге көшірілді. Олар Ресей мен Өзбекстанның арнайы борттарында Ташкент және Тюмен қалаларына жеткізілді. Онда қазақстандықтар 2 апта бойы дәрігерлердің бақылауында болады. Сыртқы істер министрлігінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, ұшу алдында эвакуацияланған отандастарымыздың барлығы медициналық тексеруден өтті. Жоғары температура немесе қатерлі дерттің симптомдары бар адамдар анықталған жоқ. Еске сала кетейік, бұған дейін Қазақстан Уханьнан 83 қазақстандықты эвакуациялаған болатын. Денсаулық жағдайын тексергеннен кейін келгендер елорданың маңындағы көп бейінді аурухана жанындағы инфекцияға қарсы арнайы бөлінген корпуста 14 күндік карантинге орналастырылды. Бүгін үкіметте еліміздің вирусқа қарсы күресуге толықтай дайын екендігі мәлімделді. Медициналық маскалар, тепловизорлар, қажетті дәрі-дәрмектер алу үшін мемлекеттік қордан 3,5 миллиард теңге бағытталды. Айта кетейік, елімізде бұған дейін де қатерлі ауруды таратпай алдын алу шаралары қолға алынған. Аспан асты елінен Қазақстан арқылы тасымалданатын транзиттік жолаушылардың визасыз режимі және Қорғас шекара маңы халықаралық ынтымақтастық орталығының қазақстандық бөлігінің жұмысы тоқтатылды. Әлемді жайлаған коронавирус індеті ашық аспан жүйесіне әсер етпейді. Биыл Катар, Польша, Оман, Беларусь, Малайзия, Румыния, Біріккен Араб Әмірліктері, Кувейт секілді елдердің танымал әуе компаниялары 14 жаңа бағыт ашады деп жоспарлануда. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр мәлімдеді. Бұдан бөлек Швейцария, Оңтүстік Корея, Сингапур, Латвия, Литва елдеріндегі авиация саласының басшылығымен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Қытайда коронавирус жұқтырғандардың саны артты. Соңғы мәлімет бойынша кесел 24 мыңнан астам адамға жұққан. Қазір бұл дерт әлем бойынша 25 елде тіркелді. Айта кетейік, жуырда Уханьдағы коронавирусқа шалдыққандар үшін 8 күнде салынып біткен арнайы ауруханаға науқастардың алғашқы тобы аттанды. Ол 1000 орынға арналған. Қазір 1600 орынға арналған екінші мекеменің құрылысы аяқталуға жақын. Жапонияда карантинге жіберілген круиздік лайнерде 10 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Осыған байланысты 3700 азамат оқшауланды. Ал кеме өзінің саяхатын мерзімінен бұрын аяқтап, Йокогама портына келіп тоқтады. Қазір Жапон билігі тағы 100 азаматқа қатысты сараптама нәтижелерін күтіп отыр. Сондықтан туристер мен экипаж мүшелері әзірге кеме бортында қалуға мәжбүр. Дәрігерлердің айтуынша, жолаушыларда ауру белгілері анықталмағанымен, олардың коронавирусты жұқтыруы әбден мүмкін. АҚШ жақын арада Иранға салған санкцияларын тоқтатуы мүмкін. Тіпті ел экономикасын жақсартуға да қол ұшын созады. Бірақ ол үшін Иран Вашингтонның талабын орындауы тиіс. Бұл туралы Сенат пен Конгресстің өкілдер палатасы алдында сөз сөйлеген Америка президенті Дональд Трамп мәлімдеді. Ақ үй басшысының айтуынша, Иран ядролық қарудан бас тартып, терроризмді қолдауды тоқтатуы қажет. АҚШ-та сайлау алды науқан басталды. Оның аясында әрбір штатта үміткерлерді алдын ала таңдау шарасы ұйымдастырылады. Солардың алғашқысы Айова штатында өткен. Алдын ала қорытынды бойынша республикашылдар партиясы атынан 97,1% дауыс жинап, Дональд Трамп жеңіске жеткен. Айта кетейік, АҚШ-та биыл 3 қарашада президенттік сайлау өтеді. Жалпы саяси додаға республикашылдар 3 кандидатын ұсынып отыр. Арасында қазіргі ақ үй басшысы Дональд Трамп бар. Ал демократиялық партия атынан 11 үміткер ұсынылып отыр. Таяу шығыстағы әскери іс-қимылдар аймағынан Қазақстанның 595 азаматы елге қайтарылды. Бұл туралы Еуропарламентте өткен конференция барысында айтылды. Шараға қатысушылар Қазақстанның Жусан және Русафа гуманитарлық акцияларына жоғары деңгейде өтті деген баға берді. Мы рассматриваем это как маленький шаг. Біз үшін бұл кішкентай қадам. 100-дің 5%-ындай ғана жұмыс. Енді оларды елге қайтарып қана қоймай, кем дегенде қайта оқытып, өмірге бейімдеу керек. Как минимум дать им новую путевку в жизнь. Еуроодаққа мүше елдердің басым бөлігі бұл мәселеге басқаша қарайды. Еуропалықтар балалардан өзге азаматтарын елге қайтаруға ықыласты емес.
Oui, parce qu'en France, on a le même problème. Францияда да Сирияға кеткен әйелдермен осындай мәселе туындап отыр. Олардың көбі жесір, балалармен жалғыз қалды. Франция балаларды қайтару керек, ал ересектерді қайтару мәселесін кейін жеке қарастыру қажет деген көзқарасты ұстанады. Бірақ Францияда ислам көбінесе радикалды, ал Қазақстанда олай емес. Меніңше Нұрсұлтан Назарбаевтың түрлі дін өкілдерінің бейбіт өмір сүру жөніндегі саясаты осы бір реинтеграцияға ықпал етеді. Шараға жиналғандар балалармен әйелдердің бейімделуімен және содырларды дерадикализациялау барысымен танысты. Олардың қылмыстарға қатысуымен айыптарын дәлелдеу бойынша айғақтар жинаудың қалай жүргізілетіні жайлы сұрады. Конференция қорытындысы бойынша қатысушылар Қазақстан осы мәселе өзекті болып отырған өзге елдермен өз тәжірибесімен бөлісуге тиіс деген ортақ шешімге келді. Қазақстан халықаралық электронды сауда нарығындағы өз орнын кеңейтпек ниетте. Бұл туралы сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов хабарлады. Ведомство басшысының мәліметінше 2025 жылға қарай электронды коммерция үлесі еліміздің жалпы бөлшек тауар айналымының 10% құрайтын болады. Алға қойған мақсатқа жету үшін Қазақстан әлемдік электронды сауда алаңдарымен ынтымақтасу бойынша белсенді жұмыс істеуде. Айта кетейік, қазіргі кезде әлемдік тұтынушылар арасында танымал Wildberries алаңында 16 қазақстандық компания тіркелген. Олар 600-ге жуық отандық тауар түрін ұсынады. В конце августа прошлого года заключено рамочное соглашение о сотрудничестве с Wildberries. В настоящее время проводятся переговоры с компанией. Өткен жылдың тамыз айының соңында Wildberries-пен ынтымақтастық жөніндегі рамалық келісімге қол қойылды. Қазіргі кезде Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында тиісті логистикалық орталықтар салатын компаниялар желісімен келіссөздер жүргізіліп жатыр. При поставке товаров, но и расширить канал сбыта казахстанских товаров. Ведомство басшысының айтуынша, Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде интернет сауданың жалпы ережелері енгізілмек. Бұл жүйе Қазақстанға жергілікті кәсіпорындардың шығындарын айтарлықтай азайтуға және отандық тауарларды Ресей, Беларусь, Қырғызстан, Армения, одан әрі Өзбекстан мен Еуропалық одақ елдеріне өткізу каналдарын кеңейтуге мүмкіндік береді. Түркменстан электр тарату желісінің бірінші кезеңінің құрылысын бастады. Оның көмегімен 2030 жылға қарай ел өндірілетін электр энергиясын 35,5 миллиард киловатт-сағатқа дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Сарапшылар электр қуатын желі арқылы Пәкістанға және Оңтүстік Азияның басқа елдеріне Ауғанстан елімен транзит арқылы экспорттауға мүмкіндік беретінін айтады. Бұл учаскедегі жұмыстар келесі жылдың тамыз айында аяқталады деп жоспарлануда. Осы жылдың наурыз айында Душанбеде Орталық Азиядағы ең үлкен мешіт ашылады. Айта кетейік, оның архитектуралық жобасы Тәжікстанмен Қатардан келген мамандардың қатысуымен орындалған. Ғимарат 4 мұнарадан және 47 метрлік күмбезден тұрады. Жоба шамамен 100 миллион долларға бағаланып отыр. Өзбекстан туризм саласындағы ең дамушы елдер тізімінде 4-ші орынға жайғасты. 2019 жылы елге келетін туристер ағынының өсуі 27%-ді құрады. Бұл туралы Independent басылымы дүниежүзілік туристік ұйымға сілтеме жасап хабарлады. Жалпы Франция бұл тізімде көш бастап тұр. Өткен жылы елге 90 миллион турист келген. 2-ші орында 80 миллионнан астам адам демалған Испания мемлекеті. Сонымен бірге дүниежүзілік туристік ұйымның атап өтуінше, өткен жылы жалпы жиһанкездердің шетелге жасаған сапары 1,5 миллиардты құраған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 4%-ға артық. Шөлейттің орнына жасыл жайлау, бос жерлерге ну орман. Осылайша 5 жылдан кейін Өзбекстан Арал теңізінің құрғаған бөліктерін жасыл бақшаға айналдырмақ ниетте. Республиканың барлық аймақтарының мамандары 3-ші жыл қатарынан қураған өлкені көгалдандырумен айналысуда. Мұнда шөлейтті мекеннің басты ағашы сексеуіл арнайы технология бойынша отырғызылуда. Мамандардың айтуынша, бұл ағаш өсімдіктері өз тамырымен топырақты бекітіп, құмның пайда болмауына әсерін тигізеді. Ал 10 жыл өткен соң сексеуіл өсімдігі 10 текше метрге дейін құмды ұстау мүмкіндігіне ие болады. Көршілдің бұл тәжірибесін Қазақстанда қабылдамақ ниетте екендігін атап өткен жөн. Сондай ақ, республика аралдың жағалау аумақтарында шөл аймақта өсетін және азықтық өсімдіктердің көшеттерін өсіруді жоспарлап отыр. Бұдан басқа мемлекет Арал өңірінде био әр алуандылықты сақтау және балық кәсібін дамыту жөніндегі жұмысты күшейтуді көздеп отыр. Прорывной проект в этом это
естественно, Казахстан, который на сегодня может сказать... Бұл серпінді жоба. Бүгінде Қазақстанда аралды сақтап қалу бойынша біршама жұмыстар атқарылды. Мысалы, суды сақтау үшін арнайы бөгеттер орнатылды. Қазіргі таңда аралда балық тұрақты түрде шығарылады. Жыл сайын шамамен 8000 тонна балық ауланып, өңделеді. Өткен 2019 жылдың өзінде арал өңірінде балық ресурстарын қайта өңдеу бойынша 5 цех ашылды. Айта кету керек, қазіргі таңда балық өндірісіне қызығушылық үлкен. В Аральском регионе открыто новых по переработке рыбных ресурсов. Сегодня к рыбным ресурсам большой интерес. Танымал блогерлер, қоғамдық пікір көшбасшылары мен халық жақсы көретін тұлғаларды рухани жаңғыру бағдарламасын тиімді жүзеге асыруға тартуымыз қажет. Ақордада президент жанында қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасын іске асыру жөніндегі ұлттық комиссияның отырысында осындай ұсыныс айтылды. Жиында рухани жаңғыру бағдарламасының 2020 жылға арналған жоспары бекітілді. Барлық атқарушы органдар бағдарламаны жүзеге асыруда білім және ғылымға құштарлық, еңбексүйгіштік, ұлттық және өркениетті құндылықтарды насихаттау сияқты шараларға басымдық беру керек. Прагматизм дегеніміз не? Ол ең бірінші біздің ұлттық байлығымызға, өзіміздің өмірімізге, өзіміздің мына байлығымызға керек болатын болса, соған өте үлкен жауапкершілікпен қарау деген сөз. Егер азамат өзінің тіршілігіне, өзінің отбасына, өзінің өмірімен, өзінің дүниесіне жауапкершілікпен қарай алмаса, ол мемлекеттің байлығына да жауапкершілікпен қарай алмайды. Сондықтан біздің санамызда ең негізгі мәселе өзіміздің отбасымыздан басталатын құндылықтарды жөндеуіміз керек. Нидерландта Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай қазақтың ұлы ақынының қара сөздері қайта басылып шығады. Айта кету керек, Абай Құнанбайұлының философиялық еңбегі бірнеше жыл бұрын орыс тілінен ағылшын, кейін ағылшын тілінен Нидерланд тіліне тәржімаланған болатын. Дегенмен басылым аз ғана тиражбен шығарылған. Ал биыл Гаагадағы Қазақстан елшілігі кітапты қайта басып шығару туралы шешім қабылдап, оның мазмұнын арттырып, дизайнын жақсартты. Шығармашылық топ құрамында аудармашылардан өзге екі елдің елшілері де өз үлестерін қосты. Олар кітаптың алғашқы бетіне алғы сөз жазу ұйғарған. Бұл жұмыстың мәдени және тарихи мазмұнын аша түседі, дейді ғалымдар. Нидерланд халқына олардың тарихи бірлестіктері арқылы 19-шы ғасыр жайындағы тың мәліметтер негізінде Абайдың кім болғаны, қандай адам екені жайлы айттық. Ұлы ақынның бүгінге дейін неліктен әрбір қазақ үшін ақыл парасат иесі, абырой мен арыждан екендігін, оның орны ерек екенін айттық. Ойшылдың толық адам туралы үндеулері, қара сөздері, пәлсапалық ойларының бүгінгі 21-ші ғасырда да маңызын жоғалтпағаны туралы да сөз қозғадық. Почему в 21 веке мы продолжаем к нему обращаться? Ну, считаю, что Абай, во первую очередь, известный философ. Менің ойымша Абай ең алдымен терең философ, автор, ақын. Және ол қазақ халқында бар баға жетпес байлықты, және оның әлемдік маңызын жақсы түсінді. Какое богатство уже есть у казахского народа, и какое значение это имеет в мире. Ұлттық спорт түрі қазақ күресі биыл республика мектептеріне пән ретінде енгізіледі. Пилоттық жоба қыркүйек айынан бастап, Нұр-Сұлтан қаласы мен Маңғыстау облысында жүзеге асырыла бастайды. Қазіргі кезде арнайы әдістемелік құралдар әзірленіп, оқытушылар дайындалуда. Жоспарға сәйкес ұлттық спорт түрі 5-ші сыныптан бастап енгізілмек. Маңғыстау облысы қазақ күрес федерациясының президенті сол пилотты вариантты Маңғыстаудан да бастап кету жөнінде ұсыныстар айтқан болатын. Ол ұсынысы әрине құптарлық. Ол үшін мамандар дайындауға да бізде біршама уақыт бар. 40 минуттан тұратын 100 сабақ қазіргі таңда жазылды. Енді осы тиісінше мемлекеттік органдардан бекітілу жолында жалғасын тауып жатыр. Алдағы 5-6 жылдықта вариативті сабақ ретінде біз өткізе тұрамыз.